Ақтауда ғоқ зібесін өлек әскерей бөлімінде ашық есік күні өтті. Мерекелік шара 7-ші мамыр отан қорғаушылар күні мен 9-ші мамыр ұлы женіске 77 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Мақсат жастардың патриоттық сезімін оятып отанды сүйуге, ардагерлерді құрметтеуге тәрбиелеу. Онда мектеп оқушылары арнайы әскери техникалармен танысты. Сарбаздар мен командирлер білім алушылардың бірнеше сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар жауынгерлік даярлықтағы жоғары жетістігі мен табанды еңбегі үшін үздік әскери қызметшілер марапатталды. Іс-шара колледж студенттерінің мерекелік концертіне жалғасты. Сарбаздардың әскери дайындығы өте жоғары деңгейде өтті. Тек оқушыларға ғана емес, студенттер үшін де қызықты әрі пайдалы болды деп ойлаймын. В целях воспитания нашей молодежи. Бүгін әскери бөлімде 7-ші мамыр отан қорғаушылар күні және 9-ші мамыр ұлы отан соғысының құрметіне арнайы шара ұйымдастырылды. Әрі бұл жастар тәрбиелеу бағытында өткізілді. Мерекелік шарада қоян-қолтық ұрыс тәсілдері, әскери техникалар мен жорық ас үй көрсетілді.